Мен студентпін, жасым 17-де. Бірінші курс оқимын. Оқуға Атырауға түскенмін. Оқудың басында жатақханада тұратынмын. Жалпы мен тұрған жатақханада бір нәрселер бар деп еститінмін. Бірақ мән бермейтінбіз. Бір бөлмеде 4 қыз тұратынбыз. Бір демалыс күндері қасымызда тұратын 2 қыз ауылына кетіп қалды. Мен және қасымдағы қыз екеуміз қалып қоямыз. Ойда ештеңе жоқ. Секциядағы қыздармен 11-1-ге дейін әңгіме айтып, өз бөлмемізге жатуға келеміз. Кроват үстінде менің подружкам, астында мен жатам. Свет өшіріп телефон қарап жатамыз. Бір қарасам, подружкам ұйықтап қапты. Мен де жатайын деп телефонымды қоям да ұйқыға кетіп барам. Енді ұйықтап кете бергенімде жер сықырлай бастады. Біреу жүргендей, мән бермеймін. Теріс қараймын да жатам. Үстіңгі потолокты 2 рет қатты соғады. Екінші этаж шыға жатпай жүрген деп қоям. Мен батарея қасында ұйықтайтын едім. Соны біреу саусақ ұшымен 2 рет соғады. Қорқа бастадым. Бір мезетте біздің есік ашылады. Кәдімгідей дыбыс шығып шиқылдай бастады. Ішімнен либо жата бересің, либо тұрасың да светті жағасың дедім. Ұйықтайын десем ұйықтатпай жатыр. Сөйтіп тез қолыма телефон алдым да фонарь қосып, бар скоростен светті жақтым. Қатты дірілдеп барам. Бөлмеде ешкім жоқ. Подружкам ұйықтап жатыр. Подружкамды оятам. Қатты шаршаған тұрмады. Светті жақтым ба, бар білгенімді айтып ұйқыға кеттім. Сөйтіп келесі күні тағы да жалғасады. Тағы да 3-тер шамасында подружкам ұйықтап кеткен. Мен бар білгенімді айтып ұйқыға кетіп барам. Свет жағып қойдық. Бір мезетте жер сықырлайды. Мән бермеймін. Көрпемді басыма дейін жоғып жатырмын. Үнсіздік. Кішкенеден соң жатқан кроватымды темір саусағымен соғады. Кішкене ұрады да кроватты итеріп жібереді. Кроват қатты қозғалады. Қорықтым, бірақ білдірмедім. Бар білгенімді айтып Алладан тілей бастадым. Келесі күні ішке қыздар келді. Бар түсінгенім, тек 1-2 адам қалғанда қорқытады. Бұлай адам көп жерде білінбейді. Бұл история басы ғана, әлі бір шамасы бар. Қазір жатақханада тұрмаймыз. Мен бір қорқынышты түсім туралы айтып берейін. Түсімде құрбым екеуміз саябақта кетіп бара жатамыз. Сосын ағаштар бар жерден өткенде артымыздан бір қара киім киген беті көрінбейтін ер азамат келе жатады. Артыма қарап бірден алдыма қараған кезде уже парк емес, айдалада жүрмін. Қасымда подругам жоқ. Айдалада шөптерден жасалған лабиринт ішінде тұрмын. Жаңағы артымнан ерген жұрт орындықта маған қарап күліп отыр. Және ол маған бір сундықтың ішінен кілт көрсетеді. Сол қашып кету үшін болса керек. Себебі лабириттің арғы жағында үлкен забор болды. Мен қолынан кілтті аламын да бірден қашамын. Сол кезде жаңағы жігіт майняк секілді бірдеңені ашып жібереді. Оның көлемі үлкен еді. Көл секілді. Мен жылап жаттым. Сен Алладан қорықпайсың ба? Неге қинайсың мені? Кешірім сұрасаң Алла кешіреді деп. Сол кезде қолымнан кенеттен өзімнің жайнамазым пайда болады. Мен жылап жатқанымды көріп майняк айтады. Сен сонда бұрыннан істеген күнәларыңды ұмыттың ба деп. Сосын барлық күнәларымды көрсетіп береді. Бұл мен үшін ойдан кетпес түс болды. Бірақ бұдан кейін иманым арта түсті.